Ал Павлодар облысының экс-әкімі Ерлан Арын 2 айға қамауға алынды. Облыстық сот кешетінде қаржы полициясынан келіп түскен өтінішті толығымен қанағаттандырды. Сөйтіп 3 күннен бері уақытша қамау бақытысында отырған Ерлан Арын енді тергеу изоляторына ауыстырылған. Егер кінәсі дәлелденсе, барлық дүние-мүлкі тәркіленіп 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал экс-әкімнің қорғаушысы оның үйқамаққа алынуын сұраған екен, бірақ сот келіспеді. Қаржы полициясымен тұтқындалған Ерлан Мұхтарұлы Арын Павлодар қаласының номер 2-ші сотының қамауға алу жөніндегі санкциясымен 6 наурызда уақытша қамау изоляторының тергеу абақтысына ауыстырылды. Оған аса ірі көлемдегі пара алу және сеніп тапсырылған мүлікті талан-таражға салу дерегі бойынша айып тағылып отыр. Алайда айыпталып отырған Арынның мемлекет қазынасынан қанша ақша жымқырғаны ашық айтылмайды. Естеріңізде болса, осыдан 3 күн бұрын ол үлкен көлемде пара алды және бөтеннің мүлкін талан-таражға салды деген айыппен тұтқындалған болатын.